Жамбылауданда 180 спорт нысаны бар. Жыл соңына дейін солардың қатарына тағы заманауи 3 нысан мен толықпақ. Ал жыл басынан бері 2 спорт мектебі мен 6 кіші футбол алаңы және 4 балалар ойын алаңшасы ел игілігіне берілгенді. Өрнек ауылындағы спорт кешенін Авторемстрой құрылыс компаниясы 2022 жылы бастаған. Жұмыстар жыл соңына дейін аяқталып табысталуы тиіс. Қазіргі таңда нысанның сырт қауласын абаттандыру, ішкі жылуын кіргізумен есік терезелерін салу жұмыстары қарқында. Істің басы қасында жүрген жұмысшылар осы ауылдың жергілікті тұрғындары. Ой, балалар әр бері өткен сайын балалар қуанып сұрап атады. Ағай, сіз ғой осы жерде жүрген. Мерде бассейн бола ма? Не болады деп. Жоқ, балалар бассейн болмайды. Бірақ бокс залы, күрес залы, бәр болады, баскетбол, футбол алаңы бар ішінде. Қуанып жатыр қосы ауылға, соғылғалы. Бәр бір жерге өз жерге жиналып жаңағы спортпен айналысқанына. Кешке қарай балалар ары-бері қаңғырғанша өз жерде ойнаған дұрыс деп бәріміз қуанып алдық. Ауыл балалары жаңа мекеменің ашылуын асыға күтуде. Өйткені кешенде волейбол, баскетбол, футбол мен бокс, күрес үйірмелері өткізіледі. Дәл қазіргі кезде ауылда аталған қосымшалар мектеп қабырғасында ғана өткізілуде. Жаңа жылдан бастап болашақ спортшылар кәсіби деңгейде жаттығуға мүмкіндік алмақ. Сонымен қатар халық саны аз шоғырланған елді мекендерде бізде ангар типтес спорт нысандары құрылысын жүргізу жоспарлануда. 2029 жылға дейін 5 ауылды елді мекен қамту жоспарлануда. Сонымен қатар барлық ауылдарда спорттық үйірмелеріміз ашылған. Жамбылда сондай-ақ Қаракемер және Бесағаш ауылында 200 балаға шақталған спорт кешенінің құрылысы жүргізіліп жатыр. Біреуі жыл соңына дейін аяқталады. Ал келер жылдың еншісінде Көлқайнар мен Тастөбе ауылында дәл осындай нысанның құрылысы басталса, 2026 жылы Ақбұлым ауылдық округінде жалғаспақ. Мархабат Көпбосынова, Сапар Серікұлы, Айқын Ақпарат.